2004 жылы ата жұртқа отбасымызбенен оралғанбыз. Алғаш келген жеріміз Алматы облысы Талдықорған Текелі қаласында тұрдық. Сол жерде де осы қолөнер жұмысымен айланысып 2008 жылы мынау бала шағымыз кішкене ержетіп, ой осы Астанаға барсақ, Астанада оқысақ деп болып барған анау кіші ұлым мынадан кейінгі. Енді бір себеп те шығар, 2008 жылы осы Астана қояндығы көшіп келдік. Бұл жерге халықтың қажетіне қарай мынау сварка жұмысымен айланыстық. Бұның ішінде пеш, ората, тағы басқа осы темірменен негіз етіп жұмыстадық. Мемлекетіміздің абзал саясатының арқасында қазір көп нәрселерден игіліктеніп жатырмыз. Мына жеке кәсіпкерлерді қолдау несі ретінде мынау 20-20 бағдарлама арқылы бізге осы қоядадағы бірден бір кәсіпкер деп 20 сотый жер берді, оны да салып өндірісімізді үлкейту үшін, дамыту үшін осылай жұмыс жасап жатырмыз. Енді негізінен біздің жұмысымыздың несі сварка болғанда пеш әзір негізге өніп жатқан. Бұл 100 квадраттан 1000 квадратқа дейін өндіреміз. Халықтың сұранысы да жаман емес, жақсы, құдайға шүкір. Сол енді осы сваркының жұмысымыздың жемісі міне бір кафе, тойқана. Осыны салдық, бұдан да 5-6 адам жұмыс жасайды. Сваркада 5-6 адам жұмыс жасайды. Балаларымыз оқып жатыр. Анау кіші ұлым Көкшетау 4-ші институтында оқып жатыр, биыл 3-ші жылдық. Мен Қытайда да осы қолөнермен айланыстым. Қолөнер болғанда қазақи. Бәркі пышақ қылыш, сонсон қазақтың ер тұрманы, бұның енді түрін шығарамыз. Қытайда сонымен айланысқанбыз. Негізгі жұмысым менің қолөнер ғой. Енді Қазақстанға келгеннен кейін оның бәрі ішіне керек жүрмей қалды. Себебі ермен көп ішкім атқа міне бермеді, шаруашылық емес екен. Енді шаруашылық райондарға барғанымыз жоқ. Бәркі пышақ та солай екен, оны көп ішкім тұтынбады. Енді мына нарық заманына қарай амалсыз осы сварка жұмысымен айланысып кеттік қой. Пеш дегенде үйді жылыту, енді 100 квадраттан 1000 квадратқа дейінгі үйді жылыту пештер пеш болғанда. Пештің енді жаңа түрі бар деп те айта аламын. Енді осы заманғы түрлер, мысалға алып айтқанда кейбір осы алып айтқанда полный автомат болмаса да жарым автоматты түрде пештер бар, енді ол рас. Енді бізге ендігі керек, енді мынау қазір жаңада айтып өттім, мына Ақмола облысы Селенград ауданы қолдап, бізді кәсіпкерлер қолдап жер беріп отыр. Ол жерге мына жұмыстың көлемін кеңітіп, біздің қазір істетіп отырған аппаратымыз да жақсы. Мысалы ендігі керек аппарат бәрі автоматты түрді компьютер арқылы кесетін, қиятын, иетін осындай аппараттар шыққан екен. Енді біз соны жаңа технологияны жетістіру ретінде сварка жөнінде, темір жөнінде соған жұмыс жасап жатырмыз. Енді алла қаласа болар деп ойластырып жатырмыз. Енді қазір соны бастап істеп жатырмыз. Енді сол берген жерін құры қалдырмай сол жұмыс жасап жатыр. Ол жерде де бір өзбектер істеп жатыр, құрылысын сап сол. Тойханадан алып айтатын болсақ, тойханада 2 жылға аяқ басты. Үсті 150-160 адамдық орын. Астында сол күнделікті тамақ шығарады. Мынау заказ бойынша. Енді мынау көріп отырғандай, мындай стол орындықтардың бәрі өзіміздің сыйықта, өзіміз жасап шыққанбыз. Біздің жаңа қолөнер жұмыс осы темірмен айланысқанда түрлі халық не қажет, соның бәрін өндіреміз. Енді біздің анау жұмыс орнының аты ЕФА, ИП-іміздің аты да өндіріс, ісімізде сол өндіріспен тың өнімдері жатыр.